Бүгін Алматыда Еуразиялық бизнес форум басталды. Бірінші рет ұйымдастырылып отырған іс-шараға мемлекеттік органдар, Қазақстандық ұлттық компаниялардың өкілдерімен қатар, шетелдік компаниялар мен дипломаттар қатысты. Форумда кәсіпкерлікті дамыту, экономикалық интеграция, қаржы саласының болашағы, бизнесті қорғау мен қолдау секілді тақырыптар талқыланды. Еуразиялық бизнес форумның мақсаты Қазақстандық бизнестің дамуына тың серпін беру. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл жиын билік пен кәсіпкерлер арасындағы алтын көпірге айналуы тиіс. Пленарлық отырыстың бірі кәсіпкерлік бастамаларды дамыту және іскерлік белсенділікті ынталандыру тақырыбына арналды. Самопоказательным является, что сегодня государство... Бүгінгі таңда мемлекеттік органдар мен бизнес қауымдастық арасындағы байланыс сапалы деңгейге көтерілді. Оның бір дәлелі кәсіпкерлердің ұлттық палатасының құрылуы. Кәсіпкерлер мемлекеттік органдар мен бірлесе отырып, нормативтік базаларды дайындауға да қатысуда. Кәсіпкерліктің аймақтардағы даму көрсеткіші халық санының тығыздығына, тұрғындардың белсенділігі мен жергілікті атқарушы органдардың жұмысына байланысты дейді сарапшылар. Статистикаға жүгінсек, Қазақстанда белсенді жұмыс істейтін 871 мыңнан астам шағын және орта бизнес субъектісі бар. Оларда 2,4 миллионнан астам адам еңбек етеді. Бизнестің дамуын жеңілдетуге бағытталған тағы бір құжат. Рұқсаттар мен хабарламалар туралы заң жобасы күні кеше мәжілісте бірінші оқылымда мақұлданды. Сондай-ақ әділет министрі кәсіпкерлікке қатысты заңдардың қазір қайтадан сараптамадан өтіп жатқанын жеткізді. Қазір әділет министрлігі кәсіпкерлік кодексті әзірлеуде. Елбасы кәсіпкерлік кодекстің қазақстандық бизнестің конституциясына айналуы тиіс екенін айтқан болатын. Бұл құжатта қазақстандық іскер азаматтардың іс-әрекетінің және олардың мемлекетпен қарым-қатынасының базалық қағидаларын бекіту қажет. Форумда сондай-ақ кедендік одақ және болашақта құрылатын Еуразиялық экономикалық одақ аясында бизнес жүргізудің болашағы сөз болды. Форум ертең де жалғасады. Ұйымдастырушылар Еуразия бизнес форумын жыл сайын өткізуді жоспарлап отыр. Ұлан Нарынбек, Қанат Кигізбаев, Алматыдан.